Сәлем достар, менің арнама қош келдіңіздер. Жастайымнан сылаң қаққан сұлу қыз едім. Әке-шешемнің арқасында ешқандай қиындық көрмей қалаған затымызға қол жеткізіп өстік. Әкем ақылы оқуға түсірген еді, бірақ оқуымнан қаңғуым көп болды. Солай жүріп өзіме ғашық болған жігіттің ештеңесіне қарамай етегінен ұстап кете бардым. Ол кезде жасым 13 жаста еді. Әкем мен анам ол босағада қалдырмаймын деп мені ұрып шашымнан сүйреп ол үйден алып шықты. Барған жерім, яғни сүйген жігітім үйі 2 бөлмелі тауық қора сияқты. Жоқ үй деуге келмейтін лашық. Жігітімнің анасы өте салақ әйел екен. Үйін сондай лас ұстаған. Кіргеннен қолқаны, кірдің иісі жарады. Менің анам сондай таза кісі еді. Мен барған жерімді көріп есінен тана жаздады. Ешбір ана қызының ондай жерге барғанын қаламас еді. Менің осы лашықта қаламын деп жылағаныма қарамай, анам басымдағы орамалды жұлып алып, ешкімді тыңдамай ол үйден алып шықты. Жігітімнің туыстары басу айтып жатыр. Сонда анам, мынадай лашықтарыңа тек менің қызым емес, өздерің сияқты тақыр кедейдің қызын тұрғызыңдар деп айғай шығарып алып кетті. Өз еркіммен келген едім. Жігітімді қатты сүйдім. Алғашқы махаббатым болды. Сол кезде оның лас-лашығына ешқашан мән бермеппін. Қанша қырғынмен ел-жұртқа масқара болып үлкендердің наласына қалған әке-шешемді мен сорлы тыңдамай алып кеткен күні жолда өлемінге салып көліктің есігін ашып сыртқа қарай құладым. Көліктің ішінде әке-шешеме солқылдап жылап келемін. Мен ол жігітті өлердей сүйемін. Онсыз өмір жоқ. Егер мені жібермесеңдер, өзіме қол жұмсаймын деп айтып едім. Анам ашуланып шапалақпен бетіме тартып жіберді. Әкем рульде еді. Ол да ұрсып келеді. Бір сәттік ашудан өзімді көліктен лақтырып жібердім. Құдай сақтап аман қалдым. Қол-аяғым ғана жырылып қалғаны болмаса, анам мен әкем бұл қылығыма шошып кетті. Анам жылап, қызым-ау, түсінші, сен ол лашықта бір күнде тұра алмайсың ғой. Өз өміріңді өзің қорлама, жалынайын. Сен әлі жассың. Ал мен ол сөздерді естігім келмей, қалай болса да сол жігіттің жары боламын деп ақыры әке-шешемді көндірдім. Әке-шешемді сол кезде тірідей қара жерге тыққандай болдым. Қайтып әкеліп әлгі лашықтың алдына келгенде әкем зілді даусымен, бізді енді ұмыт, сенің әке-шешең жоқ деді. Бар бақытты бол деп даусы дірілдей шыққаны құлағыма жатталып қалды. Анам болса мені қимай, отағасы олай демеші. Бұл қыз жасықпен ештеңені білмей тұр, әлі түсінеді, деп әкемнің сөзін жоққа шығарғысы келді. Әкем, мен айтарымды айттым, бар, қане түс, кет көліктен түс деп айқайлады. Мен әкемнің кенже қызы едім. Әкем үшін бұл сөздер қаншалықты ауыр екенін білемін. Бірақ сол кезде түсінбедім. Бар ойым сүйіктімнің жанында болу еді. Менің кеткеніме жігітімнің туыстары басу айтып, көрші тұратын қызды әкеліп шымылдықтың ішіне отырғызып қойыпты. Ауылдың күнге күйген ұсқынсыз томпақ қызы. Әйтеуір мен келгенде бәрі бір түрлі көзбен қарап күбірлесіп жатыр еді. Мені көрген жігітім елес көргенде шошып, неге келдің дегенде жүрегім сыздап жылап жібердім. Ашуы тарамаған анасы салақ болса да намысшыл екен. Бұл албастыны қай құдай айдап келді? Қалай кетсең солай кет деп айғай салды. Мен жылап тұрып жігітіме, сен үшін көліктен секіріп өлмекші болдым. Сен үшін әке-шешемді тастап қайтып келдім. Әйтеуір қырғын айқай-шу, шымылдықтың ішіндегі қыздың тағдырында құрттық. Жігітім маған деген сезімі адал болды. Анасын тыңдамай мені жар ететін болды. Анасы байғұс тамағы ауырғанша шыңғырып, көрші қызбен үйде қалуын айтып, менен бас тартуын талап етті. Махаббат көрсоқыр болған екеуміз ешкімді тыңдамай, үлкендердің теріс батасын алып бас қостық. Ал көрші қыз сол үйде қалды. Былай айтқанда жігітім бір күнде 2 әйел алды. Ол ауылда анасының қасында, мен қалада таныс досының қуықтай пәтерінде, ал ас үйінде уақытша тұратын болдық. Басқа амал жоқ. Әлгі көрші қыз беті ашылмаса да үйден кетпеген. Bir күні қайтып келеді деген үмітпен сол үйде тұрып жатқанын естіген сайын жыным келіп, күйеуімен ұрсып қалатынбыз. Біз тұрып жатқан үйде әлгі ауылдың адамы ара-тұра ауылға барып қайтады.
Сол кезде сондай өсектерді жиып-теріп әдейілеп айта ма, әлде жаны ашып айта ма, менің көңіл күйімді түсіретін. Көп ұзамай күйеуім жатақханадан стенасы көгерген бір бөлмелі пәтер тапты. Сонда көштік. Бұндай үйді алғаш көрдім. Ешкім жоқта өксігімді баса алмай, мұндай өмірге лайық емеспін деп жыладым. Оның үстіне аяғым ауырлапты. Дәл қазір маған бала керек емес. Мынадай адам тұрмайтын жерде бала туғым келмейді. Не жөнді тамақ іше де алмаймын. Енді баланы алдырайын десем, акушер ақша сұрайды. Күйеуімнен ақша сұрасам тауып бере алмады. Алатын айлығы пәтердің ақысы мен қарыздан ауыспайды. Енді ақша түседі, міне жинап жатырмын деп жүргенде ішімдегі сәби де өсіп кетті. Ішім өскен сайын жерік асымды жей алмай қатты қиналдым. Әке-шешеме барғым келеді, сағындым. Бірақ оларды мені әлдеқашан тастап кеткені есіме түседі. Қор сүлдерім қалғанмен ұлымды қиналып әзер босандым. Балам да шала болып, оның үстіне ауру болып туылды. Дәрігерлер көптеген диагноз қойғанда әкесі мені тастап қашып кетті. Сол үшін бәріне шыдап аштыққа да көгерген қуықтай пәтерде тұрған менің не кінәм бар еді? Ал сәбиім ше? Өмірге келмей жатып, кішкентай саусағына тоқтатпай уколдар салынып жатыр. Жылаймын деп омырауымда қатып қалды. Өлгім келді. Артымнан ешкім іздеп келмеді. Тірі жетім деген осы екен ғой. Тағдырымның ащы дәмін енді сездім. Күйдім, сүйдім деген күйеуім ауру ұлын қабылдай алмады. Ал мен ұлымды құшағыма ала алмадым. Алған күннің өзінде баға алмаймын. Аштықтан әрі ем шарасына ақша таппай өлтіріп алатынымды ойлап, мемлекетке өткізуге қолхат жазып шығып кеттім. Қатты күйзелістен өлгім келді. Бірақ әке-шешемді сырттан болса да көріп кетуге үйіме барғым келді. Алайда қолында көк тиыным жоқ. Сонымен қарын тойдыру үшін вокзал жағалап жүріп, ыдыс жуып, тамақ ішіп, 10 күнде жолыма жететін ақша жинап үйіме келдім. Баяғыдай еркелеп үйге кіруге бет жоқ. Ұры мысық секілді ауладан әрі-бері сығалап жүрген мені базардан азық-түлік көтерген анам көріп жылап жіберді. Мына түріңе, қайда жоғалып кеттің, неге хабарсыз кеттің деп сөйлеп жатты. Ол жылдары телефон, әлеуметтік желі жоқ еді. Анам екеуміз әбден жылап, құшағымыз айырылар емес. Байғұс анам бетімнен, мойнымнан қайта-қайта сүйіп жатыр. Сағынышымызды басып анам жүр үйге кір деп қолымнан ұстады. Мен әкемнің соңғы рет айтқанын есіме түсіп, аяғымды артқа бастым. Оны сезген анам, жүре ғой енді. Ол кезде әкең ашумен айтты. Кейін екеуміз де қатты өкіндік. Әкең сені қатты сағынды деген сөзді естігенде ғана үйге аяқ бастым. Үйге кірсем, әкем газет оқып отыр екен. Мені көріп орнынан тұрып, сен неге хабарсыз кеттің деп құшағына алды. Әкем көз жасын шығармай жылағанын мені құшағына алғанда сездім. Мен де әкемді қатты сағындым. Менің қайтып келгенімді түрімнен-ақ көріп тұрған әке-шешем ештеңе сұрамай баяғыда еркелетіп алды ма, бар тәттісін тосты. Бірақ мен шыдамадым. Дастархан үстінде еріксіз жылап жібердім. Қызым не болды деп әке-шешем шошып кетті. Мен жылап отырып бәрін айттым. Туып тастап кеткен ауру ұлымды айтқанда әкем орнынан атып тұрып, тұр орнынан жүр кеттік. Менің немеремді жетімдер үйінде өсуіне жол бермеймін дегенде қаншалықты қуанғанымды білсеңіздер ғой. Әкем мен анам мен вокзалға барып билет алып жүріп кеттік. Жол бойы ұлымды ойлап, біресе жылап, біресе күліп аламын. Тек тірі болшы құлыным деп Аллаға жалынып келемін. Мен босанған роддомға әзер жетіп, күте тұр құлыным, анаң келді деп қуанып кіріп, ботадай боздап шықтым. Менің ұлымды тастап кеткен күні ұлым мені тастап кеткен екен. Үмітім мені тағы да алдады. Мен жақсы көрген адамдар мені оп-оңай тастап кетті. Тағы да күйзеліске түстім. Әке-шешем менің тіреуім болды. Мені барынша жұбатып, өмірді қайта сүру үшін біраз көмек берді. Өзіме келген соң әкем ақшамен қайтадан оқуға түсірді. Бұрынғы оқудан ақша жоқ деп бармай қойып едім. Ал мені тастаған күйеуім түк болмағандай семіз көрші қызды әйел етіпті. Менің ұлымнан айырылған соң шыдамай күйеуімді өзім іздеп барып едім үйіне. Біршама ем алып, өмірімді өзгерттім. Десе де жүрек түкпірінде сәбиімнің үні, одан еріксіз айырылғаным есіме түссе, өзімді қоярға жер таппай, күйеуімді іздеп үйіне бардым. Ұлымның өліміне сол кінәлі. Жаңа туған ұлымды тастап кетпегенде, бәлкім тірі болар еді. Сол үшін іздеп бардым.
Жаз айы. Кешкі салқынмен такси жалдап бардым. Үйдегілерге айтпай құрбымның туған күні деп кетуден басқа амалым жоқ. Барсам, баяғы лашығы сол бойы өзгеріссіз тұр екен. Есік алдына су сеуіп, баяғы қара томпақ қыз сыпырып жүр. Енем шаңы бетіне шыққан кірден көзі ашылмаған кілемшенің үстінде көрпе тігіп отыр. Ал менің сүмелек байым шешесінің қасында жастықта жатыр. Көлік келгеннен мойындарын бұрып қарап қалыпты. Мені көрген енем орнынан атып тұрып, «Өй албасты, кет, жолама, ұлымның басын тағы да дуалап алуға келдің бе мыстан?» деп былапыт сөздерін жаудырды. Ал мен ашуланып күйеуіме айқайлап жатырмын. Сүмірейген сүмелек немене? Шешеңнің етегіне кірмей шық былай, сенің кесіріңнен ұлым өлді. Ол әлі омырауымды да ембеді ғой, құртақандай сәбиім, не жазығы бар? Ары қарай сөйлей алмай, көз жасыма тұншығып жатырмын. Күйеуім сүмірейіп басын төмен салып отырды. Маған жақындауға дәті жетпеді. Оның томпақ әйелі де үнсіз маған қарап тұр. Енем болса аузына келгенін айтып жатыр. Сен де сұр жыланға Құдай бала бермегені жақсы болды. Әне келінім жүкті. Алла да біледі ғой кімнің жақсы, кімнің жаман екенін деп менің жынымды одан әрі шығарып жатты. Қатты ашуға беріліп күйеуімнің екінші әйелінің қасына қалай барғанымды білмей қалдым. Есімде қалғаны жүкті әйелді итеріп жіберіп тепкілеп жатырмын. Енем ойбайлап қасыма күйеуім екеуі жетіп келді. Солай мен енемнің сөзі үшін жүкті әйелді тепкілеп тастадым. У-шудан таксист еркек те жүгіріп келді. Әйтпегенде білмеймін, сотталып кететін едім. Таксист еркек мені құшақтап еріксіз көлігіне салып тоқтамай қалаға қарай құстай ұшты. Менің әлі де ашуым басылмай жылап келемін. Бір кезде үлкен көлдің қасына келіп қарындасым, сыртқа шығып ашуыңды басып ал деп жылы сөйлеп жатты. Бұл таксистке ешқандай назар аудармадым ол кезде. Сөйтсем әп-әдемі жігіт екен. Сол оқиғадан соң ешқандай хабар болмады. Мен де ол отбасыны ұмытып оқуымды дұрыс оқуға тапсырып жүрдім. Бір қызығы, әлгі таксист еркекпен кездейсоқ жағдайда 3 рет кездесіп қалдық. 3-ші рет кездескенде танысып, 3 жыл бойы дос ретінде сөйлесіп жүрдік. Мінезі өте жақсы, жуас, қазір күйеуім. Бұл жігіт үйленбеген. Кәрі анасын асырап жүрген, менен 6 жасқа үлкендігі бар. Әкемнің алдынан өтіп ақ батасын алып, әке-шешем дүркіретіп той жасап берді. Ақ көйлек киген қалыңдық болдым. Күйеуімнен 2 ұл, 1 қызым бар. Мен қалағандай асып-тасып өмір сүрмесек те, ел қатарлы өмір сүрдік. Бәрі әке-шешемнің арқасында. Үй болып жеке кәсіп ашуға әкем көмек берді. Күйеуіме көлік жуу орталығын ашып берді. Маған диплом алып жұмысқа орналастырғанда әкем еді. Алла разы болсын жан әкешім. Анам екеуі әлі күнге дейін әдемі қартайды. Бәрінен де әңгіме тақырыбындағы оқиғаны енді бастап жатырмын. Өткен өмірім қанша ұмыттым дегенмен, ол кездегі көз алдыма семіз әйел есіме түссе, жек көрушілігім оянады. Семіз әйел көрсем жиіркенетін әдетті қоя алмадым. Арада 25 жыл өтті. Балаларым есейіп, біз де қартайдық. Десе де мен өзіме қатты қараймын. Қартайғанымды мойындағым келмейді. Мектепте мұғалім болсам да, жеке косметика сатып қосымша табыс табамын. Үлкен ұлым үйленемін деп бір қуантып қойды. Телефонның шыққан кезі, екінің бірі ұстайтын заман. Телефоннан келінімді көргенде ешқандай минус болмады. Тек бетін көрсетіп түсе берген екен. Ұлым келін әкелемін дегеннен бастап тойға дайындық басталды. Құда түспеді, келісімен алып қашу жоспарланды. Құда-құдағи күйлі тұрады. Бір жағдайға байланысты ұзату тойын жасай алмады. Сонымен қуанышты күн де келіп жетті. Көліктер сигналдатып келін келді. Ал мен келінді көргенде есімнен тана жаздадым. Семіз қара томпақ, көздері жымсиған, бояумен ғана үлкейген сүйкімсіз енді. Ал ұлымның артық майы жоқ, әп-әдемі жігіт. Телефондағы түрі тек эффект екен. Қабағыма қар жауып шыға келді. Ұлым оның қасында мүлдем жараспайды. Тіпті бұл келіннің размерін табу қиынға түсті. Әбден жыным келді. Келінім топ-томпақ болса да өте тазайын, кішіпейіл ақ көңіл жан, бірақ оны қатты жек көрдім.
Оның семіздігі бірінші күйеуімнің әйелін еске сала береді, сол үшін жек көрдім. Мамалап, сыйлап, бар жағдайымды жасаса да, байғұс келінімнің түгін қоймай ұрсып, жоқ жерден жанжал шығарып, ұлымды әдейілеп ұрғызып үйдің берекетін алдым. Екі немере сыйласа да томпақ келінімді қабылдай алмай қойдым. Күйеуім бұл қылығыма әбден ұрсып, ұлым мен келінім бөлек шығарып жіберді. Сонда да мереке сайын үйге келіп, ет салып, сыйлығын әкеліп құрметтеп кетеді. Білемін, мен үшін емес, атасы үшін келеді. Атасын ерекше сыйлайды. Ал мен сол көкбеттігім ұстап тырысып отырамын. 2023 жыл. Екінші ұлым үйленемін дегенде, бірінші келінмен өзім кездесемін деп кездестім. Фигурный, беті жылтыраған ап-арық қыз, көзіме оттай басылды, ұнады. Қасымда үлкен келінім бар еді, оған қарап, міне, келін деген осындай әдемі болу керек, сен сияқты емес деп, әлі түспеген келіннің алдында жер қылдым. Екінші келінімді ұзатып алдық. Келінім намаз оқиды, ұзын хиджаб киеді. Көңілім көтеріңкі. Бәрі жақсы деп қуанып тойды аяқтадық. Бірақ кіші келінім таңертең тұрғанда сәлем салуды білмейді. Бір-екі рет айттым, қойшы, жас болғасын ұмытып кеткен шығар деп ойладым. Одан үлкен келінім келсе тіптен амандаспайды. Абысыны ғой, сәлем салмаса да амандық, саулық сұраса болады емес пе? Байғұс томпақ келінім өзі бірінші амандасып, саулық сұрап жатса да, кіші келінім бедірейіп, тілі жоқ адам секілді. Кіші келінімнің өте сұрқия екенін білдім де, бас бармағымды шайнадым. Бір айдан соң бөлек шығамын деп қырғын шығарды. Ұлым оған үйде тұрамыз деп кіші келін мені сыйлаудан қалды. Таңғы шайда сораптап әлі отырсын ба деп ұрыс бастады. Ол кезде ұлым ұйықтап жатқан. Кіші келіннің сөзіне әрине ашуланып айғайға бастым. Сонда әлгі сұрқия кіші келінім кеселерін шағып, мама қойыңызшы, ұрмаңызшы, менің не жазығым бар деп актриса бола бастады. О тоба, мынандай тек кинода ғана бола ма десем, 5 уақыт намаз оқитын, хиджаб киетін келіннің тірлігін енді айтудың өзі ұят. Күйеуім мен ұлым келгенде келінім солқылдап жылады. Мама, шайды дұрыс құймадың деп кесені маған лақтырып жатыр дегенде, ұлым мен күйеуім шынымен сенді. Маған сөйлеп түгімді қоймады. Жазықсыз сөз естідім. Ақыры шыдамай кіші келіні мен ұлымды алып бөлек кетті. Бірақ көп ұзамай ұлым, ол қатынмен ажырасамын, адам болмайды, менің айтқанымды қылмайды деп үйге келді. Хиджаб киген сұрқия келініме Алла құрсағына сәби бітіріпті. Сонда да ұлым қосылмады. Келінім осыдан 1 ай бұрын ұл босанды. Күйеуі мені алып сүйрегенде роддомға алып барды. Жүр, әулетімізге ұл келді. Келін бізден кетсе де бала біздің қанымыз деп мені ертіп барған. Ұлымның ол әйелден қатты көңілі қалған. Туған ұлына бармады. Бәрінен де немерем тұңғыш ұлымнан аумайды. Немеремді көріп көңілі босап кетті. Үлкен немеремді былай жыламағанмын. Менің қайтыс болған ұлым өмірге қайта келген. Мұрны, аузы, көздері бәрі ұқсайды. 25 жыл бойы жоғалтқан құшағыма бір рет болсын қыса алмаған ұлымды қайта туғандай күй кештім. Шақалақты қайта құшып ешкімге ұстатқызбай әбден қызғандым. Бұл қылығыма тек күйеуім ғана түсінді. Немеремнен айырылып қалмау үшін кіші келіннің аяғын құшып жыладым. Үйге қайтшы, қалағаныңды жаса, сәбиіңді өзім бағамын деп әзер көндірдім. Ал ұлым болса, ол қатынды көргім келмейді. Баласымен құрып кетсін, үйге келмесін деп ашуланып жүр. Ешкімді тыңдамай үйге келінімді әкелдім. Ұлым ашуланып үйге қонбай жүр. Маған олар қызық емес, бәрінен де немерем маңызды болып тұр. Ол менің туған ұлым. Алла маған қайтып берді. Енді жоғалтып алғым келмейді. Енді жоғалтсам білмеймін. Бірақ ұлым ол әйелмен тұрғысы келмейді. Сұрқия келін қазір мені билеп төстейді. Үнсіз айтқанын істеп жүрмін. Ақырында айтып көргем, сәбиді тастап кет. Ешкімнен кем қылмай өсіремін. Көріп жүрсің ғой, ұлым сені қаламайды. 20 миллион ақша беремін десем де кетпей қойды. Енді жақында айтады, мама келісімге келейік. Сен ұлыңды мені жақсы көрсін деп дуалап бер. Сонда кісі таптым. Сосын мен саған сәбиімді сенің атыңа аударып беремін деп тоқтады. Мен мына сөзді естіген мен әлі өзіме келе алмай жүрмін. Немерем үшін жұмыстан шыққалы жатыр едім. Әбден басым қатты. Туған ұлыма қастық жаса деп тұр.
егер оны істемесем немеремді алып үйден біржола кеткісі келетінін айтты. Бұл сұрқия өз туған баласына мүлдем жаны ашымайтын мақұлық. Ана болып еміреніп емізбейді, бұтына тұшып қойса, өз баласына желкеніп памперсін ауыстырмайды. Аналық махаббат жоқ. Әңгіменің соңы. Арнама тіркеліп маған қолдау көрсетіп кетіңіздер.